Армысыздар, назарларыңызда аграрлық саланың басты жаңалықтарын баяндайтын агросектор бағдарламасы. Құдық пен шынжырға байланған шелек. Қостанай облысы Боровской ауылының тұрғындары үшін артта қалған дүниелер. Жергілікті жұрт заманауи құрылғыларды қолдануда. Дәлірек айтқанда, суды электронды кілттің көмегімен алады. Тегін емес әрине, бірақ судың таза болғаны соншалық тіпті оны сатуға да болады. Ауылдың аймақтың жаңа инновациясы жайлы тілші материалында. Боровской ауылындағы су құбыры өткен ғасырдың 80-ші жылдары салынған және ол күні бүгінге дейін жұмыс істеп тұр. Суды алуға ерінбеген кейбір тұрғындар оның құнын төлеуге келгенде сараңдық танытып жатады. Сондықтан да бұл мәселе өз шешімін инновациялық тұрғыдан тапты. Яғни қазіргі су бағаналары чиптермен жабдықталған. Бұл ресейлік тәжірибе. Ол үшін әрбір бағанаға ғаламтор желісі тартылған. Біз Ресей Федерациясынан көрген 3 нұсқаның жеңілдетілген түрін таңдадық. Жалпы біз белгілі сызба нұсқа бойынша өзіміздің өнімді дайындап шығардық десек те болады. Нәтижесінде көше бойларында домофоны бар су тартқыш құдықтар пайда болды. Яғни олар кілтпен басқарылады. Су бағаналарында әдеттегідей тұтқа жоқ. Егер де кілттің иесі судың төлемақысын өтеген болса, құдықтың қақпағы автоматты түрде ашылады. Зейнеткер Мария Иванова мұндай жаңашылдыққа деген көңілі қуанышты. Өйткені үйінің дәл жанында орналасқан құдықтан су алу үшін көп күш жұмсаудың қажеті жоқ. Бұрындары суды арбамен тасыйтынбыз. Өйткені су алу үшін кезекке тұрамыз. Оның үстіне құдық алыс болатын. Біз сияқты қарияларға қиын. Ал қазір барлығы оңай әрі ыңғайлы. Алғашқы кездері жаңа құдықтарды бұзбақ болғандардың қарасы қалың болды. Сондықтан да маңайға бейне камералар орнатылды. Су тегін болмағанмен кез келген адамға қол жетімді. Дәлірек айтқанда таза судың бір тоннасы 54 теңгеге бағаланып отыр. Бұл сома ешкімнің де қалтасын жұқартпайтындықтан тұрғындар тарапынан шағым түскен жоқ. Ендігі кезекте жаңа құдықтардың қыс маусымында қалай жұмыс істейтіндігі бақыланбақ. Құдықтар қытымыр аязда бұзылып қалмас үшін оларды жылытып отыратын болады. Егер де осы тәжірибе сәтті түрде жүзеге асса, онда өзге ауылдарға да осындай су тартқыш құдықтары орнатылатын болады. Павлодарлық ұн бәсекелестікке төтеп бере алмауда. Ресей елінен арзан бағамен келетін бидай өнімі отандық тауардың орнын басуда. Осыған байланысты өңірде ұн шығару жұмысы біршама азайған. Алайда отандық өндірушілер өнім бағасын арзандатпайтындарын айтты. Өйткені қазақстандық оның сапасы жоғары. Мына ұн тарту цехы жарма және ұн өнімдерін наубайханаларға, тұшпара және кондитерлік цехтарға тасымалдаумен айналысады. Күніне бұл жерде 4,5 мың тонна бидай өндіріледі. Свет клейковины. Балауыздың түсі ұнның сапасына әсер етеді. Егер де ол қаралау болса, онда ұнның да түсі сондай болады. Содан соң ылғалдылықты тексереміз. Егер де барлығы ойдағыдай болып жатса, біз дәнді дақылды қабылдаймыз. Содан кейін технологиялық процесс басталады. Бидайды жууға жібереміз. Одан соң 8 сағат бойы тұрады, сөйтіп келесі бөлімге жіберіледі. Биылғы жылы павлодарлық ұн тартушылар ресейлік тараптан орын алып жатқан бәсекелестікке наразы. Мәселен, 2013 жылы аталмыш цех 6 мың тонна ұн шығарды. Ал биылғы жылы бұл көрсеткіш 40%-ға кеміп отыр. Облыс әкімінің орынбасары бұл жағдайда әділетсіздік бәсекелестікпен байланыстырып отыр. Зашло очень много продукции. Облысқа көптеген контрафактілі тауарлар келді. Біз өзімізде оған көз жеткіздік. Олардың маркалық белгілері жоқ. Тауарлар мұздатылмаған. Зертханалық сараптамалар олардың кейбірінен зиянды микроорганизмдер тапты. Қазіргі уақытта кәсіпорын өз онын Өскемен, Қарағанды және Алматы қалаларына тасымалдайды. Бірақ өнімдердің басым бөлігі Павлодар облысында сатылады. Компания әкімдікпен бірлесіп жасалған ортақ меморандум аясында жұмыс істейді. Аталмыш құжат нан және бірінші сұрыпты ұн бағасының тұрақты болуына бағытталған. Сонымен қатар даму қоры да бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде өз қолдауын көрсетуде. Павлодарлық кәсіпорын дей тұрғанмен тұрғындар сапалы әрі отандық өнімге таңдау жасайды деген ниетте. Жер қойнауы табиғаттың сарқылмас қазынасы, ал ауыл шаруашылығы саласы оның негізгі бөлігі. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы. Қайта жүздескенше аман сау болыңыздар.